Бүгін көретіндеріңіз. Фетр матадан сөмке тігудің жеңіл жолы. Жақсы сөз сөйлеудің пайдасы мен жаман сөздің кесірі туралы апамның айтқандары. Күн жылып, жер аяғы құрғап, көктемнің жылы самалы есе бастады. Міне осы сәтте біз сіздерге көктемге арналған жаңа сөмке тігудің оңай тәсілін ұсынамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Бүгін біз фетрдан сөмке жасауды үйренеміз. Біз өзімізге керекті екі түсті таңдап алдық. Екі түсті араластырып, бір сөмке шығаруға тырысамыз. Мысалы, бізге сөмкеміздің көлемі керек, үлкендігі, кішілігі, өзімізге қалаған размеріміз керек. Енді біз сумкамыздың керек өлшемін кесіп аламыз. Бізге керек қазір 40 сантиметр, 40 сантиметрді белгілейміз, түзу сызықпен сызамыз. Екінші, биіктігі, сумкамыздың биіктігі бізге бір 30 сантиметр де керек. 30 сантиметр болса, бұл жерге де 40-та 40 аламыз сантиметр. Осы төрт бұрышымызды кесіп аламыз. Мынау біздің сумкамыздың основасы. Енді көлемі осындай болады. Мысалы, енді біз сумкамызды кішкене ашекелеу үшін екі қалта жасаймыз. Екі немесе бір қалта жасауға болады. Қалтаны басқа түстен аламыз. Қалтамыздың биіктігі мен көлемін анықтап аламыз. 40 болса, 15 сантиметрден алсақ болады. 15 және 24 сантиметр биіктігі. Екі қалтамыз дайын. Енді сумкамыздың тұтқасын жасаймыз, ұстайтын жері. Тұтқасының кеңдігін 10 сантиметрдей алайық. 10 сантиметр екеуі болады, сондықтан 10 сантиметрден 2 бөлшек бөліп аламыз. Міне, біздің сумкамызға керекті бөлшектер дайын. Сумкамыздың негізгі бөлшегі, мынау қалтасы болады, екі тал, және тұтқасы. Енді тігуге кірісеміз. Енді сумкамызды жинауды бастаймыз. Мінекей, негізгі бөлігін қосып аламыз. Бір-біріне екі қабаттап қосып, шетінен тігіп шығамыз 1 сантиметрлік тігіспен. Екі жағын тіктік. Енді сумкамыздың түбін тігіп алайық. Ол үшін түбін қайтарып тұрып, шетін қайтарып тұрып, 3-4 сантиметрден кейін көлденеңнен тігіс жүргіземіз. Екінші жағын жүргіземіз. Енді сумкамызды аударамыз. Сумкамызды аудардық. Енді үстіңгі бөлігінен 3-4 сантиметр қайтарып, бірнеше тігістер тігіп шығамыз. Әдемілеу үшін, сәндеу үшін. Сумкамыздың негізгі бөлшегі дайын. Енді кішкене сумкаларымызды әрлеп, әдемілейміз, қалталар жасаймыз. Міне енді сумкамыздың қалтасын дайындаймыз. Ол үшін кішкене басқа светті фетрдан қалта дайындап алдық. Үстіңгі бөлігін 1 сантиметрге 3-4 сантиметрге қайырып, 1 сантиметрлік тігіспен тігіп шығамын. Бір тігіс жүргіздім, енді қасынан тағы бір тігіс жүргізем.
енді жанынан тағы да шетінен 1 сантиметрлік 0,1-ға тағы бір тігіс жүргізіп шығам. Екінші жағынан дәл солай енді бұны сызып алсақ та болады. Теңірек, тең шығару үшін мына жерде қазір бізге керек 10 сантиметрдей қалта шығарамыз. 10 сантиметр. Міне аяғына дейін 10 сантиметр өлшеп аламыз да. Сол жермен қайтарып тағы да бір рет тігіп шығамыз. Мінекей қалтасын дайындап алдық. Қалтасы дайын. Енді сумкамыздың тұтқасын дайындаймыз. Ол үшін біздің алдын ала кесіп алған матамыз бар. Екі қабаттап тігіс, 3-4 тігіс жүргіземіз. Екі қабаттап тұрып, бірнеше тігіс жүргіземіз. Сол кезде сумкамыздың бауы дайын болады. Біздің бауымыз дайын, екі бауымыз дайын, екі қалтамыз дайын. Енді қалтамыздың орнын анықтаймыз, қай жерге тігеміз. Ол үшін сумкамызды алып, тура ортасын анықтап аламыз. Ортасын анықтап аламыз. Кішкене белгі салып қояйық. Белгілеп қояйық, екінші жағында анықтап аламыз. Астынан да орта жағын белгілейміз. Орта жағын белгілейміз. Түзу, сызық-сызып алайық ортасын белгілеген жерімізден. Енді осыған байланысты қалтамызды орналастыруға тұрсаңыз шет жағына қарта. Ортаңғы бөліктен екеуін тура тегісте отырып 3 сантиметр көлемінде екі жаққа орналастырамыз. Міне, белгілеп аламыз. Екінші жағын белгілейміз. Астыңғы жағынан тағы да бір белгі салып қояйық. 6 сантиметрге. Енді сумкамыздың үстіңгі бөлігін белгілеп қояйық. Енді осы жерге қалтамызды орналастырамыз. Қалтамыз дайын болды, сумкамыздың қалтамыз дайын. Енді бауын тігеміз. Бауында ыңғайлап өзімізге керекті жерін анықтап аламыз да, сол орынға тігеміз тегістеп. Міне, ортасынан екі шетке дайын орын белгілеп аламыз. Екі жағын бірдей қылып белгіледік. Міне, екінші жағын да белгілейміз. Міне, оң жақ, сол жағын да белгілеп алайық. Енді міне бауын тігеміз. Астына келтіріп. Так, бір жағын біліп алдық. Екінші жағын. Міне, сумкамыз дайын болды. Жылдам әрі тез. Енді әрлегілеріңіз келсе, әртүрлі заттарды пайдалануыңызға болады. Мысалы, мынандай гүлдермен кішкене-кішкене әрлеп, әдемілеп қоюға болады дайындап. Әдемі ғып, кішкене болса да сыртқы бейнесін әдемілеп қояйық. Біздің сумкамыз столға дайын. Біздің сөмкеміз 15 минутта дайын болды. Оңай, әрі тез, сіздің де қолыңыздан келетініне сенеміз. Халқымызда жақсы сөз, жарым ырыс деген даналық сөз бар. Ал пайғамбарымыз Алланың оған игілігі мен сәлемі болсын. Жақсы сөз сөйлеңдер, немесе үндемеңдер деп өсиет қалдырды. Жақсы сөз сөйлеудің артықшылығы неде, ал жаман сөздің салдары неге апарады? Би шешендеріміз Төле би, Қаздауысты Қазбек, Әйтеке би, барлығы
өзінің айналасын дұрыс сөйлеп, әділ сөйлеп, бір ауыз сөзге тоқтатқан. Ол жақсы сөйлеуді, мен ойлайым, имандылықтың белгісі деймін. Бүгінде жастарға әбден сіңген әдеттің бірі бейәдеп сөздер қосып сөйлеу. Бұл көшке ілесіп, қатардан қалмаудың амалынан емес, ұяттың аздығынан, дейді Рахила апа. Жақсы сөз жан азығы деп атады. Жақсы сөз жан семіртеді деп. Жалпы, жақсы сөйлей білсек, өзіміздің мәдениетті екенімізді, оқығандығымызды, ата әжеден алған өнегімізді көрсете аламыз. Үнемі жақсы сөз сөйлеудің пайдасы өте зор. Жақсы сөз жан семіртеді, дейді қазақта. Айналаңдағы адамның көңілін көтеріп, жанын жадыратуға жақсы сөздің әсері көп. Жақсы сөйлеу де бұл ұятқа байланысты. Ұят иманның жартысы, дейді. Ұяты бар адам, ол қандай жерде болмасын, дұрыс сөйлеуге тырысып отырады. Дөрек сөйлемеуге, біреудің мінін айтпауға, оның бойындағы кемістігін айтпауға, тек қана жақсы жағын айтуға тырысып отырады. Отбасы берекесінің артып, беріктігінің мықты болуы да жақсы сөзден, дейді үлкендер. Өйткені сөз сүйектен өтеді. Қатты айтылған бір ауыз сөз көңілде ұзақ сақталуы мүмкін. Мысалы, бір адамды үнемі жамандай берсең, жамандай берсең, ол сол жаман адамның қатарына қосылып кетуі мүмкін. Ал енді ол үсінің жақсылық жақтарын айтып, жақсы мінездерін айтып, адам баласы болғасын, жақсылығы мен жамандығы екеуі бірдей жүреді ғой. Соны тәрбиелеу үшін жақсы сөз деген бір тәрбиенің үлкен құралы. Жүйелі сөз жүйесін табады, жүйесіз сөз иесін табады, дейді дана бабаларымыз. Ашу үстінде айтылған сөздің соңы үлкен зардаптарға келеді. Айтып атады, ымға түсінбеген дымға түсінбеді деп. Ең қиын нәрсе сол. Жұмыстан шаршап келсе, мысалы, балдар, жолдастарымыз, соның қасымен қабағына қарап, әне әкен келатыр, дұрыс отыр, өйді жинап қой, қазір дұрыс сөйле. Мына болған кем-кемшіліктерді өзі шаршап келген адамның алдына жайып салма, ол шаршағаны кеткесін, көңілі басылғасын, сосын барып, мына болған жағдайды жәймендеп жеткізерміз, деп отырады отанасы. Отағасының бүкіл жағдайын жасаса, қасымен қабағына қараса, сол қасымен қабағына қарап, оның жақсы көретін тамағын мезгілінде дайындап, тек қана жақсы сөзіменен оның көңілін аулап отырса, мынау берекелі шаңырақ, айрандай ұйыған оттың басы болады деп есептейм. Бәрі сөзге байланысты. Бүгінгі ұрпақты жақсы сөз сөйлеуге баулудың әдістері көп, дейді Рахила апа. Бабалардан қалған шешендік сөздерді жаттап, Алланың сөзі Құранды, пайғамбарымыздың оған Алланың игілігімен сәлемі болсын хадистерін жаттап өскен жас буын еш уақытта ұтылмайды, дейді апамыз. Жеңгелеріміз, шешелеріміз қатты ашуланғанда балдарына неше түрлі қарғыстарды айтып жататын бала кезімізде естіп қалатын едік. Сол дұрыс емес екен. Қатты ашулансаң да жақсы сөйлеу керек. Менің әжем марқұм ылғи сөзі бала жауғыр дейтін еді. Қандай ашуланып отырса да бала жауғыр, ой бар болғыр, ой көбейгір, тұқымың өссін деген сөздерді біз жиі естейтін едік. Еш уақытта ол кісі марқұм бір жаман сөздер айтып, қарғыс сөздер айтқан естіген жоқпын. Құрметті көрермен, осымен біздің бағдарламамыз тәмам. Сіздерге пайдалы болды деп сенеміз. Амандықта жүздескенше.